Туылган айыңыздың ден саулығыңызға, тұлға болып қалыптасуыңызға тікелей әсері бар екенін ғалымдар зерттеп шықты. Ғалымдар адамның туған айының оның тұлға болып қалыптасуына, ден саулығына ықпал ететінін бұрындарда дәлелдеген. Сіз ғаламшарлардың біздің өмірімізге тікелей ықпал ететініне сенесіз бе? Әлде сіз бұның барлығы далбаса деп ойлайтын скептиксіз бе? Сіз не ойласаңыз да ғалымдар біздің туған айымыздың біздің өмірімізге тікелей әсер ететінін зерттеп тастаған. Бұл қалай жұмыс жасайды? Белгілі бір айда туған адамдар ең алдымен неге назар аударулар керек? Осы шығарылымда біз осы сұраққа толық жауап беретін боламыз. Оның үстіне шығарылымның соңғы жағында сізге қызықты болатын ерекше бонустар болады. Сіз өзіңіздің жасап жатқан жұмысыңызға көңіліңіз тола ма? Әлде сіз өзіңізге лайық емес мамандықта жүрмін деп ойлайсыз ба? Ендеше өз толған айыңыз бойынша сізге қандай мамандықтардың сай келетінін біле аласыздар. Мен сіздерге бұл шығарылым ұнау үшін бар күшімді салуға тырыстым. Сол себепті де менің еңбегімді бағалап лайк басуды ұмытпаңыздар. Дайын болсаңыздар, бастаймын. Әйел адамның аяғы ауыр кезінде ол жыл мезгіліне байланысты әртүрлі мөлшердегі күн көзін қабылдайды. Жазда көп болса, қыста аз. Бұл неліктен маңызды? Будапешт ғалымдары күннің көзінің жетіспеушілігі жатырдағы баланың дамуына әсер етуі мүмкін деп санайды. Ең таңғаларлығы, туылған ай біздің бойымыздағы бақыт гормоны мен жасы көңіл-күй гормондарының деңгейіне тікелей әсер етеді. Ал испандық ғалымдар бұдан да күрделі тұжырымдар жасап, әрбір туылған айдың адамдары белгілі бір аурулар тобына жиі шалдығатынын дәлелдеген. Ал енді әр айдың ерекшелігіне тоқталып, оған қатысты ауруларды да бірге талдап көрейік. Қаңтар. Қыс мезгілінде туылғандар шыдамсыз және өте қызба мінезді болып келеді. Әрине, бұл белгідегі жандар өз энергиясын басқа нәрселерге емес, бойына жылулық жинау үшін жұмсайды. Қақаған қыс мезгілінде туылған адамдар депрессиялық жағдайларға жиі түсіп, көңіл-күйі болмай жүреді. Қаңтар айында туылғандар асқазанның ойық жарасы, асқазан язвасы, іш қату, жүрек талмасы, бас ауруы, арқаның ауруы көп жағдайда ерлерде және әйелдерде етекірге байланысты мәселелер болып тұрады. Сонымен қатар, қаңтар айында туылған ер азаматтарға жақсы да жаңалық бар. Бұл айда туылған ер азаматтар, қыркүйек айында туылған ер азаматтарға қарағанда қалқанша безіне қатысты мәселелерге өте сирек жағдайда тап болады. Ақпан. Ақпан айында туылған жандар өздерінің адалдығымен және шынайылығымен мақтана алады. Сіз бұл айда туылған адамдардан өзіңіздің жаңа шаш үлгіңіздің қандай екенін сұрамағаныңыз да жөн. Егер ашы шындықты естігіңіз келмесе, оның үстіне бұл адамдар өте жұмбақ және тыныш келеді. Олардың ұраны «Неғұрлым аз сөйлесем, соғұрлым жақсы болады» дейді. Ақпан айында туылған жандар қалқанша безіне қатысты аурулардан сақтанулары керек. Жиі кездесетін аурулар – остеоартрит, жүрек аурулары, тромбоз. Көктем айында туылғандардың барлығы үнемі жақсы көңіл-күйде жүреді. Сондықтан да наурыз, сәуір, мамыр айында туылғандар үнемі көңілді және оптимисті болып келеді. Алайда бұл денсаулық жағына алаңдамауға болады дегенді білдірмейді. Наурыз айында туылған ерлерде жиі астма, көз аурулары және жүрекке қатысты мәселелер болып тұрады. Ал әйел адамдарда ревматизм, іш қату және артритпен де жиі ауырады. Сәуір. Бұл айда туылған жандардың мінезі наурыз айында туылған жандарға өте ұқсас келеді. Ал жиі шалдығатын ауруларында өзгешеліктер бар. Ерлерде остеопороз, қалқанша без аурулары, астма, ал әйел адамдар бронхиттен қауіп төнулері керек. Сонымен қатар ісіктер, остеопороз. Шетелде оқып, шетелде жұмыс жасап, немесе онда қыдырып барыңыз келе ме? Сізге бұл жағдайда ағылшын тілін білу қажет болады. Егер сіз дәл бүгін бастамасаңыз, ешқашан да бастамауыңыз мүмкін. Сондықтан да мен сізді керемет білім беретін және қолжетімді бағалар ұсынатын Гренадин онлайн мектебінде оқуға шақырамын. Асығыңыздар, небәрі мамыр айында 30 000 теңге төлеп, 3 ай бойы кәсіби білім ала аласыздар. Толық ақпаратты экранда көрсетілген нөмір бойынша алуға болады. Мамыр.
Мамыр айында туылғандар өте еңбекқор, нақты мақсат қойғышандар. Алайда олар ашуға тез беріледі. Мамыр айында туылған еркектерде астма, диабет және депрессия жиі болуы мүмкін. Ал әйел адамдарда жиі остеопороз, ішқатулар, астмаған аллергиялар жиі кездеседі. Маусым. Маусым айында туылған жандар өмірге позитивті көзқараспен қарайды. Алайда олар циклотимияға жиі ұшырап жатады. Бұл жүйке жүйесіне қатысты мәселелер. Қорықпаңыз, бұл аса күрделі мәселелерді меңзеп тұрған жоқ. Жай болғаны көңіл-күйдің жиі құбылып отыратындығына қатысты. Ал егер тым мұңайып, депрессияға түсіп кетер болса, бұл күрделі жүйке жүйесінің ауруларына себеп болуы да мүмкін. Маусым айында туылған ерлерде көз ауруы, асқынған бронхит, жүрек аурулары, ал әйел адамдарда ревматизм, қолтың ұстамауы, артрит жиі болып тұрады. Қызықты дерек, жаз мезгілінің алғашқы айларында туылған ер азаматтар 34%-ға депрессияға сирек түседі, 22%-ға арқа ауруларымен сирек ауырады. Ал осы айда туылған әйелдердің етеккірге қатысты мәселелері 35%-ға жиірек болса, 33%-ға бас аурулары сирек орын алады. Шілде. Шілде айында туылған жандар өте қамқор және отбасына жан тәнімен беріледі. Олар өте сезімтал, эмоционалды әрі өздері жақсы көретін адамдарын қатты қызғанады. Бұл айда туылған адамдар астма, артрит, еркектер мойын ауруларына жиі шалдығып жатады. Бәлкім бұл мойынның ауруына олардың тым көп жауапкершілікті өз мойнына жүктеуінен шығар. Тамыз. Бұл айда туылған жандар өте мықты әрі мотивациясы күшті, өте еңбекқор келеді. Бұл айда әлемге танымал көптеген беделді адамдар туылған. Олар қаласа танымал әрі беделді тұлға бола алады. Олардың бойында өздеріне магнитке тартатын ерекше бір қасиет бар. Тамыз айында туылған еркектер остеопороз, астма, қалқанша без аурулары, ал әйелдер ревматизм, артрит, тромбоз ауруларына жиі шалдығады. Қыркүйек. Күз айында туылған адамдар әдетте өте қызба мінезді болып келеді, алайда жақсы жақтары да көп. Әдетте күз айында туылған адамдар депрессияға түсе бермейді және көңіл-күйдің тез өзгеруі, құбылуы да оларға тән емес. Күзде туылған адамдар жиі остеопороз және қалқанша без ауруларына жиі шалдығып жатады. Ер адамдарда астма, ал әйел адамдарда ісіктер жиі кездеседі. Бұл айда туылғандар жайлы қызықты дерек. Қыркүйек айында туылған жандар кез келген асқынған ауруларға өте сирек жағдайда ғана шалдығады. Қазан. Сіз менімен келіспеймін деп айта алмайсыз. Алайда қазан айында туылған жандардың харизмасы өте мықты, яғни тез баурап алады. Олардың романтикалық ерекшелігі мен ақылы өздеріне үнемі тартып тұрады. Ерлерде қалқанша без аурулары, бас аурулары, ал әйелдерде жиі анемия, холестериннің жоғары деңгейі байқалады. Бұл айдағы әйелдер мен еркектер де остеопорозбен аурулары мүмкін. Қараша. Бұл сүйкімді жандар өздерінің жақындарына деген адалдығымен мақтан алады. Олар еңбекқор, сабырлы әрі жинақы жандар. Сонымен қатар, олар жетістікке жету үшін тек өздерінің ережелері бойынша әрекет еткенді жөн санайды. Алайда тым қырсық. Олар бостандықты жақсы көреді және өзгелердің кедергі жасағанын суқан сүймейді. Ерлерде терінің асқынған аурулары, жүрек және қалқанша без аурулары. Әйел адамдарда жүрек талмасы, ішқату, варикоз, яғни тамырдың кеңеюі. Десе де, бұл айда туылған әйелдердің етеккірге қатысты мәселелері бола бермейді. Желтоқсан. Бұл айда туылған адамдармен сөйлесу өте қызық. Және олар жаңа достар мен табынушыларды тез табады. Жылдың соңғы айында туылған еркектерде жиі көз аурулары, депрессия, жүрек мәселелері болады. Ал әйел адамдарда астма, тромбоз және асқынған бронхит жиі кездеседі. Ал енді ең қолайлы мамандықтарға кезек берсек. Қаңтар айында туылған жандар коллекционер бола алады. Сонымен қатар коллектор, яғни қарызды өндіріп алушы маман, немесе риэлтор. Жалпы айтқанда бұл айда туылғандар жарнама жасаудың шеберлері. Ақпан айында туылған жандар суретші немесе әртіс бола алады.
Наурыз айында туылғандар музыкант немесе ұшқыш бола алады. Сәуір айында туылғандардың бастық болуға барлық мүмкіндіктері бар. Мамыр айында туылғандар спортсмен немесе саясаткер бола алады. Маусым айында туылғандар жетекші немесе ғалым бола алады. Шілде айында туылғандар құрылысшы, сәулеткер, пойыз машинисті немесе орындаушы бола алады. Тамыз айында туылғандардан жақсы саясаткер немесе сәулеткерлер шығады. Қыркүйек айында туылғандардан мықты ұстаз немесе мықты спортшы шығады. Қазан айында туылғандар туа біткен саясаткерлер. Қараша айында туылғандардан заңгер немесе тергеуші шығады. Желтоқсан айында туылғандардан жақсы тіс дәрігері немесе елші шығады. Достар, бұл әр айда туылғандардың арасында өте танымал мамандықтар. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.